Коронавирусқа қарсы вакцинаның құны қанша болмақ? Еліміздің денсаулық сақтау министрлігі дәрінің бағасына болжам жасады. Алыстамаңыздар, хабар барысында толығырақ тарқатам. Ассаламу алейкум, студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Амангелді Ғулманов. Бүгін көретіндеріңіз. Қаланың қараңғы көшелері қашан толығымен жарықтандырылады? Алматы жолдарына 100% шам орнату жұмысы қалай жүріп жатыр? Арнат Түйсен толығырақ тарқатады. Алатау ауданында орналасқан бұл мәдениет ықшам ауданы қаланың ең шеткі аумағы. 2014 жылы қала аумағына кірсе де, бұған дейін мұнда жарық болмаған. Алматының әр ауданы мегаполистің айнасына айналуы тиіс. Бақытжан Сағынтаев бекіткен шетсіз қала тұжырымдамасы қалай жүзеге асып жатыр. Сымбат Ноғай тындырылып жатқан тірліктермен танысып қайтты. Жаңа асфальт төселіп жатқан жолдардың бірі мына Әубәкіров көшесі, ал жалпы аудан бойынша 67 шақырым жолда осындай жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қазақстанда қанша адамның банк алдындағы берешегі кешірілді? Мұндай рақымшылық неше отандасымыздың жыртығын жамады? Экономист сарапшылар не дейді? Нарықта неғұрлым төленбей қалған қайтарымсыз несиелер көбейетін болса, әрине ол экономика үшін кері соққы болып тиеді. Себебі қаржы секторы дағдарысқа ұшырайды. Алматының Түркісіб ауданында жаңа саябақ пайда болды. Сондай-ақ әуежайға тікелей жеткізетін жолайрықтың құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Ал Нұршашқанда инженерлік желі тартылып, халық ортақ су мен кәріз жүйесіне қосылады. Жалпы ауданда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Алға қойылған тапсырмалар ойдағыдай орындалды ма? Осы мақсатта бүгін Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев Түркісіб ауданын аралап қайтты. Толығырақ Жадыра Омаржан тарқатады. Алматылық зейнеткер Гүлжанат Сағынбекова жасқанат ықшамауданы құрылған кезден баста босында тұрады. Айтуынша, көз алдында ықшамаудан келбеті біртіндеп жақсарып келеді. Осы жасқанат ашылғалы бері тұрам. Ең бірінші көшіп келгендердің бірімін. Неше жылдан бері. Мына жерге ашық-шашық жатқан жерден парктың салынғаны өте жақсы болды. Төрт немерем бар. Соны күнде жетектеп кеп, осы жерге ойнатып жүремін. Мына саябақтың болғаны өте жақсы. Жасыл ағаштар енді одан кейін көркейіп, ары қарай дамып кетеді деп ойлаймын. Мына бізде балашаға өте көп. Сол үшін өте жақсы болды мына саябақтың ашылып жатқаны. Жұмыс сапарымен барған қала басшысы алдымен дәл осы жасқанат ықшамауданындағы жаңа саябақты аралады. Бұрын мемлекеттік бағдарлама бойынша үйлер салынған тұста бұл аумақ қоқыс жинайтын алаң болған еді. Енді міне құрылыс аяқталып, 1 гектардан астам жер жасыл желекке толып баққа айналды. 2500 шаршы метрге тротуар салынып, 600 шаршы метрге асфальт төселді. 16000 шаршы метр аумақ көгалдандырылды. 40-тан астам көше жарығы, отырғыштар мен қоқыс жәшіктер орнатылды. Былтыр өздеріңіз көргенде біз ана жағына детский площадка мен футбольный поле соқтық. Биыл мына жерге 900-ден астам ағаш отырғыздық. Биыл осы жылы тротуарын салдық, скамейкелерін қойдық, освещение, детский игровой площадка қойдық, и варка болды. Осы жердегі халықтарға мына жағы частный сектор, мына жағы МЖД адамдар осында кеп бір уақыт демалуға осы жерді аштық. Түркісіб ауданында орналасқан халықаралық әуежайға енді тікелей аппаратын жолайрық пайда болды. Құлжат тас жолы мен Бұқтырманы жалғайтын жолды салу үшін Алматыдан 21, облыстан 14 нысанда мемлекет сатып алған. Егер жолайрық қолданысқа берілсе, онда Бұқтырма көшесінің көлік өткізу қауқары 30, ал Құлжа күре жолынікі 15% артады. Ал Қайрат, Әлмерек, Нұршашқан елді мекендеріне жету оңай бола түспек. Конечно, очень удобно. Развязка будет большая, удобно. Со всех сторон можно заезжать, выезжать как бы без проблем. Әрине дұрыс. Дұрыс, я. Кептеліс болмайды, пробка болмайды, я. Бұрын шкета кольцо болған ғой, тұрып қалатын біз. Особенно таңертең, кешкісін. Енді мына развязка деген кейін бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Бұл жол айрықтың құрылысы толық аяқталғаннан кейін бұл қиылыстағы көліктік жүктемесі 30%-ға төмендейді деген жорамал бар, жоспарланған. Жоба бойынша Бұқтырма көшесі арқылы туннель салу және Құлжа күре жолы арқылы эстакада салу қарастырылған. Бұл көліктік жол айрығы үш деңгейлі болады. Бүгінгі күнде бұл жердің құрылыс нысанының дайындығы шамамен 15%-ді құрайды. Құрылыс жұмыстары 2019 жылдың қараша айында басталды. Бұл
бұл 4000-нан астам тұрғыны бар Нұршашқан ықшамауданы. 6 жыл бұрын қалаға қосылған ықшамауданда осы уақытқа дейін ортақ су мен кәріз жүйесі мүлдем болмаған. Сондай-ақ көшелерінде жарық жоқ еді. Биыл 42 шақырым аумаққа су мен кәріз тартылып, ал 18 шақырым жолға жарық бағандар орнатылады. Желтоқсан айында 830-дан астам үй инженерлік желіге толық қосылады. Суды өткізіп атыр, жаңадан канализацияны жүргізіп атыр. Освещениені жасап атыр. Но енді бізге площадкаларын жасап береміз деп айтып атыр. Жолдарын жасап атыр. Бұрын, например, ана болмалар кішкентай напор болмағанды. Қазір бәріні жасап өткізіп атыр жұмыстар. Рахмет. Бұл жерде кәріз жүйесі болмады. Су болды, бірақ кезінде өздері тапқан су, жаздың күндері агородқа или басқа жерге су алса, көшенің жартысына жетпейтін болады. Соған байланысты жаңадан проект жасап, осыны салып жатырмыз. Елді мекенге жетпейді, тағы да салады. Мына жағында жаңадан соғылған үйлер бар. Олар жа проект 16 жыл, 17 жыл болғандықтан ол үйлер кірмей қалған. 15 үй. Оған да уже сұрақтарын шешіп қойдық. Ал бұл әуежай маңындағы Ахметов көшесі жақын маңда бас аяғы 530-ға жуық отбасы тұрады. Осыған дейін тұрғындар бір уақыт балаларын қыдыртатын жер таппай әбден қиналған. Көптен бері сұрап, енді биыл мұнда заманауи аула пайда болды. 2800 шаршы метр аумақ алып жатқан онда баскетбол, футбол ойнауға бөлек аумақ бөлінген, тіпті гимнастика мен айналысуға мүмкіндік бар. Сколько много здесь теперь разных тренажеров сделали, такую красивую площадку, сделали дорожку, да, что теперь на самокате можно кататься на такой классной дорожке. Наконец-то сделали шикарный двор, вечером выходим, всегда свет, можно посидеть. И даже взрослым дети расходятся, мы сами сидим. Соболев көшесінде де тұрғындарға жағдай жасалған. Осыған дейін бос жаққан аумақ шаң болғандықтан балалар мүлде жоламайтын дейді мұндағы ақсақалдар. Енді спорт алаңы үнемі асыр салып ойнаған балашаға дене жаттықтырумен айналысып жүрген жастарға толы. Сөздерінше бұрын бір ғана дат басқан темір қақпадан басқа мұнда ештеңе болмапты. Енді көп жылдан бері осы ауылда тұрамыз. Біздің ауылда көп ұлтты халық бар. Балалар көп. Осы біздің стадионымызда ұзындан бұнандай болмаған жер болған, бізге керемет осы балаларының ойнайдыған алан жасады. Кешкі жақын болсын, қай уақытта болсын, балалар толып тұрады. Бар түрлі ойындар бар жастар үшін. Түрксіб ауданындағы Буденный көшесінде де саябақ жаңартылды. Бір гектардан аса аумақ бар болғаны үш ай ішінде түрленіп шыға келді. Мұнда 880 шаршы метр жол тақтайдай тегістеліп, 2600 шаршы метр жерге тас төселді. Ал халық спорт залға жазылып, артық ақша төлеудің қажеті жоқ дейді. Қайта жаңғырған саябақта бар жағдай жасалған. Очень хорошо сделали сквер. Саябақтан 2 минуттық жерде тұрамын, өте жақсы етіп жасап қойды. Енді түнгі уақытта күндізгі кездегідей айналар жап-жарық болып тұрады. Бұрын шамдар орнатылмағандықтан қорқатын едік. Енді жанымыз қалаған сәтте спортпен айналысып демалуға керемет мүмкіндік туды. Өте қуаныштымыз. Айта кетейік, Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев Түрксіб ауданына жасаған жұмыс сапары кезінде әлеуметтік нысандарды да аралады. Оның қатарында Жасқана ықшам ауданындағы 280 орындық балабақша, әскери қалашықтағы амбулатория, іскер ана дүкені бар. Жадрау Маржан, Якунжан Ашымжанов, Сағынтай Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Қадірлі көрермендер, бүгін 20:30-да қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың Түрксіб ауданына жасаған жұмыс сапары туралы арнайы репортажды жіберіп алмаңыздар. Өзге ақпарат, адамзат коронавирусты алдағы 2 жылда ғана толықтай бақылауға алуы мүмкін. Мұндай болжамды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сарапшылары жасап отыр. Олардың сөзінше, COVID-19-дың қашан тоқтайтынын дөп басып айту қиын. Ол үшін әр мемлекет адам көп жиналатын шараларды азайтып, халықтың денсаулығына және жалпы денсаулық сақтау саласына аса мән беруі тиіс. Сонда ғана пандемияны тоқтатуға болады. Оған шамамен 2 жыл уақыт қажет екен. Ал Қазақстанда коронавирустан айыққандар саны 100409-ға жетті. Оның 13552-сі Нұр-Сұлтанда болса, Алматыда 13905. Шымкент қаласында 4498 адам жазылып шыққан. Жалпы ел аумағында 106661 азамат ауруды жұқтырса, өкінішке қарай 1656 отандасымыз дерттің құрбаны болды.
Алматылықтарға өздері қалаған емханаларға тіркеліп, алуларына мүмкіндік берілмек. Науқан 15-ші қыркүйектен 15-ші қарашаға дейін жалғасады. Бұл міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қызметтерін тұрақты түрде алып отыруға тиімді болмақ. Сондай-ақ медицина мекемесін ауыстыруды бұрыннан ойлап жүргендер үшін де жақсы мүмкіндік. Науқан аясында тұрғындар өз ауданындағы емхана мен учаскелік дәрігерді еркін таңдай алады. Басқа ұйымға тіркеу үшін емхана бас дәрігерінің атына жазбаша түрде өтініш түсіп, немесе электрондық үкімет порталы арқылы жүгінуге болады. Мамандар халық неғұрлым жақын маңда орналасқан емханаларға тіркелсе, соғұрлым карантин кезінде ыңғайлы әрі нәтижелі қызмет алуға болатынын айтады. Бұның бәрі дәрігердің үйде жасалатын қызметіне, оның ішінде жүкті және жаңа туған нәрестелердің патронажында қиындықтар болмау үшін жасалады. Тіркеу кезінде балаларға да, ата-аналарға да бір емханада қызмет көрсетілгенде отбасылық қызмет принципіне басымдық береді. Бұрынғы емхана ұйымынан тіркеуден шығару автоматты түрде жүзеге асырылады. Тіркеу тұрақты немесе уақытша тұратын жер бойынша жүзеге асырылады. Науқан кезінде тіркелген адамдар жаңа ұйымдағы медициналық қызметтерді келесі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ала алады. Егер пациент ұсынған құжаттарда көрсетілген деректер анық болмаса, тұрғылықты жері әкімшілік аумақтан тыс болса, бір дәрігерге тіркелгендер саны белгіленген мөлшерден асып кетсе, онда өтініші кері қайтарылады. Осы ретте тағы айта кетейін, Алматыда тұрғындарды тұмауға қарсы вакцинациялау науқаны 15-ші қыркүйекте басталады. Екпіні 400 мыңнан астам адам ақысыз ала алады. Иммундау жұмыстары 15-ші қарашада аяқталады. Осы уақыт аралығында өз учаскелік дәрігеріңізге жүгініп, алдын ала жазылу арқылы вакцина алуыңызға болады. Коронавирусқа қарсы вакцина бағасы қанша болмақ? Бұл сауалға еліміздің денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Бағдат Қожахметов жауап берді. Коронавирусқа қарсы вакцина, сіздер білесіздер, әлі де дайын емес. Оған әлі бірталай уақыт бар, және оның бағасы қандай болатын әлі белгісіз. Жалпы болжамдарға қарағанда осы тұмауға қарсы вакцинаның бағасына сәйкес келуі мүмкін. Сонымен COVID-19-ға қарсы екпе 2 мен 4,5 мың теңгенің аралығында болуы мүмкін. Себебі тұмауға қарсы вакцинаның бағасы дәл осындай. Бұл туралы Ұлттық денсаулық сақтау орталығы инфекциялық ауруларының алдын алу департаментінің директоры Жұмабек Бекенов айтып берді. Өзінің есебінен алам дегендерге міндетті түрде ол ақылы түрде ол ұйымдастырылады. Олардың енді вакцинаның жаңа дайындаған еліне байланысты, енді Россиянікі бар, Францияныкі бар, сіздер білесіздер, жылма-жыл Қазақстанға келіп жүрген. Солардың енді бағалары 2200-ден, енді ISK формацияны айтуы бойынша 4500-ге дейінгі аралықта. 578461. Осынша адамның несиесі кешірілді. Оның 51,1% толықтай жабылды. Естеріңізде болса, өткен жылы ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев үкімет пен ұлттық банкке әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған халықтың кепілсіз тұтыну несиелері бойынша қарыздарын өтеп беруді тапсырған еді. Осылайша екінші деңгейлі банк пен микроқаржылық ұйымдардағы 121 миллион теңгеге жуық қарыз кешірілді. Сондай-ақ 1 миллион 193 мың тұрғынның банк пен микроқаржылық ұйымнан кепілсіз алған несиелерінің өсімпұлдары мен айыппұлы да кешірілді. Жалпы сомасы 33 миллион теңгеден астам. Оның 70%-ын несие берген мекеме өз есебінен жапты. Бұл қаншалықты қазақстандықтардың қаржылық мәселесін шешті. Осы тұста біз экономист Мақсат Халықтың пікірін білген едік, бірге тыңдап көрейік. Нарықта неғұрлым төленбей қалған қайтарымсыз несиелер көбейетін болса, әрине ол экономика үшін кері соққы болып тиеді. Себебі қаржы секторы дағдарысқа ұшырайды, банктердің бәрі банкротқа ұшырай бастайды. Онда қаржы секторда тұрақсыздық болса, онда ақша айналым процесінде толығымен кедергілер орын алады. Және де бұл тұтынушылардың еркін ақшаны айналым процесінде жұмсауына немесе оны жинақтауындағы үлкен кедергілердің салдарынан соңы үлкен дағдарысқа алып соқтырады. Әлеуметтік салдары үлкен жоғары. Алдағы демалыс, яғни қыркүйектің 13-і отбасы күні. Осыған орай Алматыда «Менің отбасым, менің байлығым» атты мерекелік байқау өтті. 17 ана мен 30 бала қатысқан бұл шараға жансая дағдарыс орталығының қызметкерлері мен әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау жөніндегі полиция инспекторлары мұрындық болған.
Сондай әлеуметтік жағдайы төмен отбасының балаларына мектеп құралдары да сыйға тартылды. Толығырақ тілші бейне материалында. Елімізде жыл сайын отбасы күні 42 айының 2-ші жексенбісі тойланады. Бұл мереке 13-ші 42 күні. Тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына арналған дағдарыс орталығының қызметкерлері бүгін отбасы күнін атап өтіп, ондағы тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Отбасының қандай болу керек, қандай ұйымшыл болу керек, қандай балаға қалай көңіл бөлу керек. Ана мен баланың былайша айтқанда ара-қатынасын керемет әсермен көрсетіп жатыр. Отбасылық қиындыққа тап болған аналар мен балаларға моральдық тұрғыда қолдау көрсетіп, олардың қоғаммен қайта етене араласуына бейімдеу басты мақсат. Байқауда спорттық ойындардан жарыс өтіп, ақыл ойды дамыту, өнер көрсетуден де барлығы сайысқа түсті. Отбасы ол махаббат, отбасы ол жылулық. Осындай киелі ұғымдарды жас ұрпақтың бойына дарту мақсатында дағдарыс орталығының қызметкерлері мұндағы отбасылар арасында түрлі байқау ұйымдастыруда. Ал мына сайыстың талабы бойынша аналары қыздарына ойыншық бөбектерді киіндіруге үйретуде. Себебі әрбір жас қыз болашақ ана. Жеңімпаздар сыйлықтар иеленіп, алғыс хаттармен марапатталды. Сонымен қатар Әуезов аудандық жергілікті полиция бөлімшесінің қызметкерлерімен бірге әлеуметтік жағдайы нашар отбасының 4 баласына мектепке қажет кеңселік құралдар табыс етілді. Пандемияға байланысты балалардың онлайн режимде оқып жатқаны бізге қиындық туғызды. Мен жұмыссыз қалдым. Отбасымызды әйелім асырап отыр. Оның үстіне 3 балаға қажетті мектеп құралдарын алып беруге мүмкіндігіміз жоқ. Сондықтан осылай елеп жатқанына алғыс білдіреміз. Ал дағдарыс орталығының мамандары отбасы апталығында Алатау, Әуезов, Бостандық және Түрксіб аудандарында тұратын 6 отбасыға осындай көмек көрсетілді дейді. Біздің орталықта қазіргі таңда 47 қызмет алушылар тұрып жатыр. Оның ішінде 17-сі әйел адамдар, 30-сы яғни бала. Балаларға әлеуметтік педагогикалық бағытта, яғни оларға мектепке байланысты қандай құжаттар керек, соның бәрін қамтамасыз етіп, мына қазіргі бізде осы пандемияға байланысты оқу процесі бізде дистанционды түрде болып жатыр. Сол бағытта да толығымен көмек көрсетіп, әр балаға керекті оқуға керекті ноутбукпен, планшетпен қамтамасыз етіп отырмыз. Енді 25-ші қарашадан бастап жансая дағдарыс орталығы зорлық-зомбылықсыз 16 күн халықаралық акциясын өткізуді жоспарлап отыр. Аяулым Көлжігіт, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Алдағы жылы жер кодексінің жекелеген нормаларына жарияланған мораторий мерзімі аяқталады. Бұл туралы ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында баяндаған еді. Осыған байланысты бұл мәселе жөнінде түпкілікті шешім қабылданды. Мемлекет басшысының айтуынша, жер шетелдіктерге сатылмайды. Бұдан бұлай игерілмеген және тиімсіз игерілген жерлер мемлекет меншігіне өтетін болады. Жер кодексінің 24-ші бабының 1-ші тармағында мемлекет меншігіндегі жер шетелдіктерге шетелдік қатысуы бар заңды тұлғаларға ауыл шаруашылығын дамыту мақсатында 25 жылға жеке меншікке емес пайдалану ретінде беріледі делінген. Десе де 2016 жылы 6 мамырда Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев бұл бапқа мораторий жариялаған еді. Тағы бір маңызды мәселе. Келесі жылы ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді пайдалану мәселесі бойынша жер кодексінің кейбір нормаларына қатысты енгізілген мораторий күшін жояды. Жеріміз шетелдіктерге сатылмайды, бірақ үкімет ауыл шаруашылығы жерлерін толыққанды экономикалық айналымға енгізудің өзге әдіс тәсілдерін әзірлеуге тиіс. Аграрлық секторға инвестиция тарту ауадай қажет. Жер құқық қатынастарын реттеу мәселелерімен 20 жылдан бері айналысып жүрген Гүлнар Төлеу Қадырғызы мораторий аяқталғаннан кейінгі жағдай уақыттың еншісінде екенін айтады. Жер кодексінің 23-ші бабына сәйкес жер қандай жағдайларда жекеменшікке беріледі? Біріншіден бұл Қазақстан Республикасының азаматтарына және заңды тұлғаларына қандай мақсаттар үшін беріледі? Біріншісі бұл жаңағы тұрғын үй құрылысы үшін, саяжай, бағбандық үшін, сонымен қатар орман өсіру үшін, ауыл шаруашылығы өндірісін жүзеге асыру үшін, бірақ жер кодексінің 23-ші бабына мораторий енгізілмеген. Мораторий бізде жер кодексінің 24-ші бабына енгізілген. 24-ші баб бұл ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерге жеке меншік мәселесін қарастыратын, реттейтін баб болып табылады.
Сондай-ақ президент өз жолдауында технологиялық тұрғыдан ескірген суару жүйесі үлкен кедергі келтіріп отырғандығын айтты. Судың 40% далаға кетіп жатқан кездерде болады. Онсыз да су тапшылығының зардабын тартып отырған еліміз бұған жол бере алмайды деп атап көрсетті. Ол осы саланың нормативті құқықтық тұрғыдан реттелуін қамтамасыз етіп, заманауи технологиялар мен инновацияны енгізу үшін экономикалық ынталандыру шараларын әзірлеу керек деп тапсырды. Біз бар жерді дұрыс пайдалануымыз керек. Ол үшін әрине ғалымның жетістіктерін пайдалана отырып, оның өнімділігін көтеруіміз керек. Яғни, біріншіден, біз жерді тоздырмауымыз керек, оның құнарлығын төмендетпеуіміз керек. Бұдан бөлек, игерілмеген және тиімсіз игерілген жерлерді анықтап, оны мемлекет меншігіне қайтару мақсатымен мониторинг жасау заңнамалық тұрғыдан бекітілді. Түгендеу барысында анықталған 12,8 миллион гектар игерілмеген жердің 7 миллион гектары мемлекетке қайтарылды. Жерді алған қожайын оны игеру ісіне үлкен жауапкершілікпен қарауы тиіс. Лағат Арғын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Күз мезгілі телевизия мамандары үшін жаңа маусымның бастауы. Осы дәстүрді үзбеген Алматы телеарнасы өз көрерменін жаңашылдықпен қарсы алғалы отыр. Көпшіліктің ыстық ықыласына бөленген Сәуле ғұмыр бағдарламасы да биыл көрерменді тың бастамалармен қуантпақ. Үшінші маусымда өнерсүйер қауым қазақ қоғамындағы біртуар тұлғалардың сәулелі ғұмырымен танысады. Бағдарламаның маусымдық жаңалықтарымен тілшіміз Ұлағат Арғын бөліссін. Әдебиетте, өнерде, ғылымда, спортта, жалпы қазақ қоғамында өзіндік орны бар даңқты тұлғалар аз емес. Олардың шығармашылығы сәулелі сәттері, елге сіңірген өлшеусіз еңбегі бағдарламада толығымен қамтылады. Қайраткерлердің тұлға болып қалыптасу жолында кездескен қызықтар мен қиындықтар баяндалады. Бағдарлама Алматы арнасы көрермендерінің көңілінен шыққандықтан жаңаша рең беріліп, қайта ұсынылып отыр. Хабардың форматын көріп отырсыздар, енді бұл ток-шоу форматында. Арасында шығармашылық адамдары болады, жазушылар, ғалымдар деген секілді. Әр саланың өзінің майталмандары өмірден өткен, солардың сәулелі ғұмырына саяхаттаймыз былайша айтқан кезде. Соны насихаттаудың, солардың өнегелі ғұмырын дәріптеудің бір жаңа форматы, жаңа үлгісі. Қауіпті індеттің қазақ қоғамындағы талай тұлғаның өмірін жалмағаны жасырын емес. Жаңа маусымда жарық көретін бағдарламаға дүниеден озған әр салада өзіндік орны бар. Еңбегін ел ұмытпайтын ұлы адамдардың өмірі арқау болмақ. Бағдарламамызда ол кісілер жайлы естелік айтамыз деп ойлаған жоқпыз әрине. Бірақ солай енді тағдырдың жазуы шығар, солай істеуге енді жазып тұрған шығар. Бұл маусымда біз осы індеттен қайтыс болған, мәселен, белгілі актер Дархан Дайырбек ағамыз, және де Кеңес ағамыз бар, белгілі журналист біздің аға буын өкілдері Бейсен Құранбек ағамыз бар, осы кісілер туралы хабар түсірдік. Жаңа маусымда біздің көрермендеріміз осы хабарларды көре алатын болады. Биыл әдеби сазды бағдарламаның үшінші маусымы көрерменге жол тартады. Бүгінге дейін қоғамның 60-қа жоқ сыйлы азаматы басты кейіпкер ретінде таңдалып, 500-ден астам қонақ өз естеліктерімен бөліскен. Жаңа студия, жаңа декорация. Биыл үшінші рет көзі қарақты көрерменге жол тартқалы отырған бағдарламаның көпке ұсынары көп. Мұндағы шығармашылық ұжымның атқарып жатқан еңбегі орасан. Әзірге бар қызықты мәліметтер құпия болып қалсын. Бағдарлама эфирге 40 айынан бастап көрсетіле бастайды. Жаңа бағдарламаның алғашқы хабары ұлт саулығы үшін алдыңғы шепте жүрген ақ халатты абзал жандарға арналады. Медицинаның тірегі һәм жүрегі бола білген олардың ерен ерліктері айтылады. Бүгінгідей сын сағатта қауіп пен қатердің ортасына ойланбай барған жандар туралы хабарды ертең, яғни 12 қыркүйекте сағат 20:00-де Алматы телеарнасынан көре аласыздар. Лағат Арғын, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм. Ақпараттық сағат әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Онымен таныстыратын әріптесім Диас Махамбетов. Диас, тізгін өзіңде.